Қайтарымсыз көмекті кімдер алады? Армысыз ағайын, арнаға тіркеліп қоңырауды басып қойыңыз. Мемлекет тарапынан қазақстандықтарға үй немесе пәтер сатып алу үшін тұрғын үй сертификаты беріледі. Ел тұрғындарының кейбірі мемлекеттен қайтарымсыз сертификат ала алады. Оны жеке баспананы сатып алу үшін бастапқы жарна немесе соның бір бөлігі ретінде жұмсауға болады. Алматы әкімдігінің хабарлауынша, қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясында тұрғын үй сертификатының жаңа сомасы мен оның алатын адамдар санаты анықталған. Қазіргі уақытта сертификаттағы сома 1 миллион теңгеден 1,5 миллион теңгеге дейін өскен. Сертификат кімдерге беріледі? Оны тұрғын үй кезегінде тұратын және келесі санатқа жататын азаматтар ала алады. Бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар, мүгедек баласы бар немесе тәрбиелеп отырған отбасылар, жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, көп балалы отбасылар. Сертификат тек Алматыда емес, еліміздің басқа да өңірлерінде беріледі. Дегенмен, берілетін көмектің сомасы, мерзімі мен ережесі әр аймақтың бюджетіне байланысты болмақ.